Талдықорған агротехникалық колледжі өзінің 70 жылдан астам тарихында 44 мыңнан астам ауыл шаруашылығына қажетті мамандар дайырлап шығарды. Колледж ветеринария мамандығының 12 кабинет, 7 лаборатория және ветеринарлық клиника заман талабына сай заманауи аппараттарымен, оқу стендтерімен және тренажерлық макеттерімен жабдықталған. 2022 жылдың ақпан айының 28-нен наурыздың 5-і күндері аралығында өткізілетін ветеринария мамандарын даярлауда инновациялық педагогикалық тәжірибелерді қолдану тақырыбында болмақ. Мақсаты – педагогтардың кәсіби біліктілігін шыңдау, кәсіби қауымдастыққа жұмыс жасау және тәжірибе тарату. Міндеті – оқу-тәрбие жұмыстарының тәжірибедегі мүмкіндіктерімен бөлісу. Құрметті әріптестер, 28 ақпан айында сағат 10:15-те 2017 жылдың ең үздік педагогы Тұрсынбек Серіктің және сағат 12:20-да педагог-модератор Абдыгапарова Ерім Нығмет қызының. Наурыз айының 1-і сағат 10:15-те кіріктірілген сабақ педагог-сарапшы Қымбатова Айдана Жұмагелді қызы мен педагог-модератор Қыстық Тілек Тұрсынәліұлының. Наурыз айының 2-сі кіріктірілген сабақ сағат 10:15-те Керімкулова Өрік Серікбек қызы мен педагог-модератор Қыстық Тілек Тұрсынәліұлының. Және 12:20-да педагог Исолдаева Раушанның шығармашылық сабағына, наурыз айының 3-і сағат 10:15-те педагог Имангалиева Арай Бекболат қызы мен Байсақалова Жанар Болат қызының, және сағат 12:20-да педагог сарапшы Қожағұлов Хасен Әлиұлының, және 12:20-да Молдабаев Есентай Жекентайұлының шығармашылық сабағына. Наурыз айының 4-і сағат 10:15-те педагог-модератор Ерғали Мейрамның, сондай-ақ наурыз айының 5-і сағат 9-да кіріктірілген сабақ педагог-зерттеуші Қазангапова Ақмарал Иманбет қызы мен педагог-модератор Құрмания қызы Бижамалдың, және сағат 10:15-те педагог Сыдықова Ақмарал Тілеухан қызының ашық сабақтарына шақырамыз.